Жеңімпаздар онкологиялық науқастарды қолдау қорына арнайы кабинет берілді. Екібастұзда алғаш рет есігін айқара ашып отырған кабинеттің ашылуы салтанатты түрде өтті. Дерті жанына батып, күйзелісте өмірге түңілгендер енді осы кеңседе психолог маманның көмегіне жүгіне алады. Сондай-ақ бұл кабинет басқа да бағыттарды қамтымақ. Фонд для того, чтобы мы все собирались. Бұл қор онкологиялық дертке душар болған жандардың басын тоғыстыру үшін ашылғантын. Енді мына ашылған жаңа кеңседе бізде арнайы психолог маман отырады. Ол күйзеліске түскен жандарға көмек қолын созбақ. Сонымен қатар бұл жер пікір алмасу. Әрқайсы қандай емдеу жолдарын ұстанады, емделу жолдары, кеңес беру, мерекелік жиындар сияқты түрлі іс-шараларды атап өтетін орын болмақ. Біз бірге болсақ ауруға төтеп береміз. Ауыр сынақты бастан өткеріп отырған бұл адамдар үшін бірігіп бас қосудың өзі бақыт. Қиын сәтте қасынан табылған жандардың арқасында өмірге құштарлығы қайта оянады дейді олар бір ауыздан. Сондықтан осынау кабинеттің ашылуына қолқабыс жасаған қала әкімі Ардақ Аманкелдіұлы Қаңтарбаевқа да алғыстарын білдірді жиналғандар. Мы благодарим акимат. Біз қала әкімшілігіне әсіресе шаһар басшысы Ардақ Қаңтарбаевқа алғыс айтамыз. Өйткені өте жедел түрде шешім қабылданды. Біз WhatsApp желісі арқылы кабинет керек екенін айтып өтініш тастаған болатынбыз. Ертеңгі күні бізге міне осындай кеңсе берілді. Сол үшін ризамыз. Тығырыққа тірелген жандарды Нұр Отан партиясының Екібастұз филиалы партиялық бақылау комитетінің төрағасы Эльдар Абденов, Екібастұз қалалық мәслихатының депутаты Иван Дычко да қолдап келеді. Қолдарынан келетінін ақысыз көрсетуге дайын басқа да қаламыздың жомарт азаматтары табылды. Игі істер сабақтастығын қаламыздың кішкентай тұрғыны 13 жастағы Арулат Мұхамедқали жалғастырды. Пусть каждый день приносит радостные вести, и рядом будет много любящих людей. Живется радостней, богаче, интересней, а все желания пусть будут скорей. Талайлардың тағдырын талқан еткен кесел, қатерлі ісікке шалдыққандары жиі кездесіп, бастарына түскен қиыншылықтармен бөлісіп отыруға бұл кабинеттің септігі тиер анық. Кто не дожил до этого дня, радуется сегодня за этот момент и молится за нас, чтобы у нас все было хорошо.